сәлеметсіздер ме оқушылар? Енді сіздерге айқын сөйлердің ара қашықтығы жайындағы тағы бір сабақ, видео сабағын жібергелі отырмын. Осы сабақты көру арқылы айқын сөйлердің ара қашықтығын қалай табу керек екенін, білімдерімді одан ары жетілдіреді деген үміттемін. Ал енді бірінші септен бастай берейік. Алдарыңызда куб тұр, қыры аға тең. Сол кубтың диагоналы D1, B мен C1-дің ара қашықтығын табу керек. Енді айқағыз, түзулердің арағашын табудың екі әдісі бар. Біріншісі, ол екі түзудің айқас түзудің біреуіне перпендикуляр жазықтық табу. Перпендикуляр, перпендикуляр жазықтық. Ол перпендикуляр жазықтық тапқан кезде, қандай да бір түзудің, бір айқас түзудің осы перпендикуляр жазықтық проекциясы нүкте болатын деп ол керек. Енді екінші әдіс, ол екі айқас түзудің біреуі жататындай жазықтық табу, және ол жазықтық екінші айқас түзуге параллель болу керек. Мысалы үшін, алдарыңызда мынандай түзу және мынандай екі айқас түзу болатын болса, мына бір жазықтық табылады, мына түзуіміз сол жазықта жатыр, және бұл жазықтығымыз екінші түзуге параллель болу керек. Міне осы екеуінің біреуін, екі әдістің біреуін таңдап аламыз. Енді ол есепке байланысты, егер перпендикуляр жазықтық тез көрінетін болса, сол әдіспен шығарған дұрыс, немесе ондай табылмаса, онда параллель жазықтық іздеу керек. Енді бірінші есебімізде міне қараңыздар, міне CC1 түзу және D1B. Біз жазықтық іздейміз, екеуінің біреуіне перпендикуляр жазықтық іздеуіміз керек. Әрине, CC1-ге перпендикуляр жазықтық көрініп тұр, ол мына үстіңгі жазықтық та болуы мүмкін, яғни квадраттың A1, D1, C1, B1 квадраты да болуы мүмкін, немесе A, D, B, C, міне мына жазықтықта болуы мүмкін. Біз астыңғы жазықты ала кеткен сызбамыз жақсы көрінеді. Осы астыңғы жазықтықтағы CC1 айқас CC1 түзуінің проекциясы мына C нүктесі ғана болып қалады, мен атын белгілеп қояйын. Ал D1 B-ның проекциясы бұл көлбе болады, яғни оның проекциясы тік түсіреміз, не D1 мына астыңғы квадраттың ADC ABCD-ның диагоналы осы проекция. Енді осы нүкте мен мына түзудің арақашықтығын табу керек. Не есебіміз өте оңай болып қалды. Ол арақашықтық табу дегеніміз тік, ең қысқа қашықтығы C-дан тік барамыз, міне қиылды, мына бір бұрыш тік болу керек. Бұл ортадағы қиылысқан нүктені O деп қояйық. Осы C10-ны табу керекпіз. Енді C10-ны табу ол оңай, егер квадраттың қыры аға тең болатын болса, онда ол бүкіл мына ABC-ды квадратының диагоналы AC Пифагор теоремасына байланысты AC ол тең болады. Бір қыры A болғаннан кейін A түбір астында 2 болады. Ол Пифагор теоремасы A квадрат плюс A квадрат, 2A квадрат, A шығып кетеді де A түбір астында 2 қалады. Ол AC. Ал OC, осы AC-ның жартысына яғни тең болады, осыны тек 2-ге бөле саламыз. A түбір астында 2 бөлінген 2. Сөйтіп біздің жауабымыз осы болып шыға келді. Осы біздің жауабымыз. 2 айқас түзудің арақашықтығы A^2 бөлінген 2. Енді келесі есепке барайық. Келесі есепте дәл сондай куб берілген, қыры аға тең. Енді кубтың бір жағының, яғни ABCD квадратының диагоналы AC түзуі, одан кейін бүкіл кубтың диагоналы D1 B түзуінің екеуі айқас түзу. Әрине, осы екі айқас түзудің арақашықтығын табу керек. Естеріңізде болсын, кейде әртүрлі сызбаларда бұл сызба, әртүрлі есептерде осындай сызбалар оқушыға ыңғайсыз тұрып қалуы мүмкін, бірақ сіздер өздеріңізге жақсы көрінетіндей қылып диагоналдар сызбаларыңызға болады. Мына жерде бізге өте жақсы көрініп тұр, AC түзуі және D1 B түзуі өте көрініп тұр. Енді қай әдісті қолданамыз? Перпендикуляр жазықтық іздегеніміз дұрыс па, әлде параллель жазықтық іздегеніміз дұрыс па? Енді мен ойлаймын, AC-ға да мына жерде перпендикуляр жазықтығына кубтың қырларынан, кубтың жақтарынан көрініп тұрған жоқ. Дәл сол сияқты D1 B-ға да перпендикуляр жазықтықты табу оңай көрініп тұрған жоқ. Енді екінші әдіске барайық. Екі түзудің біреуі жататын жазықтық керек, және ол жазықтық екінші түзуге параллель жазықтық болу керек. Енді қараңыздар, міне AC түзуі жататын жазықтық керек, және ол жазықтық D1 B-ға параллель болу керек. Енді дәл мына жерде ортасынан алатын болсақ, бір нүкте ABC түгелі бізде занят E деп белгілейік. Сонда міне AEC үшбұрышы, AEC
С-үшбұрыш. Осы үшбұрыштың жазықтығы, мына жазықтық, мына түзуге параллель ма? Енді параллель болу үшін екеуі қиылса ма, қиылыспай ма, соны білуіміз керекпіз. Енді қарасақ, мына жерде дәл ортасына К деп қояйық, мына жерде АБЦ деп К деп ала салайын. ЕК түзуі мен Д1, Б түзуі параллель бір-біріне. Неге параллель? Өйткені Д1, Д, Б үшбұрышын қарастырсақ, мынау сол үшбұрыштың ортасызығы біздің Е дегеніміз дәл мына Д1, Д-ның ортасын алдық. Орта, К дегеніміз де мына параллель дәл ортасы мына. К дегеніміз АЦ-ның ортасы. Және БД-ның да ортасы. Сондықтан мына ортасық болғаннан бұған параллель. Ол параллель болады мысалы мына үшбұрыштың жазықтығы Д1 Б түзуіне параллель. Осындай жазықты тауып алдық. Екінші ең маңыздысы АЦ айқасы осы жазықтықта жатыр. Енді осы жазықтық пен мына түзудің арақашығын табу керек. Әрине ол арақашықтық мына Е нүктесінен жиектігінен алып барсақ мына бір нүкте болады. АБЦ ДЕК М деп қояйық мына жерде М. М нүктесі. ЕМ-нің арақашықтығын табу керек. Енді немесе былай К-дан да тік көтеруге болады. Енді ЕМ-ға бар күшімізді салайық. Ол үшін не істейміз? Ол үшін давайте бірінші берілген АЦ-ымыз нешеге тең? Ол А түбір астында 2-ге тең, өйткені бір қыры А-ға тең, мына қыры да А-ға тең. Ол А түбір астында 2. Дәл сол сияқты Д1 Б нешеге? Ол бүкіл кубтың диагоналы болғаннан кейін ол А түбір астында 3-ге тең. Бұл А түбір астында 3. Сөйтіп біз ЕМ-ді табу үшін бүкіл фигураны қарастырып қажет жоқ. Бізге мына бір Д1, Д, Б үшбұрышын қарастырайық. ЕМ осы үшбұрыштың астыңғы бөлігінің биіктігі екен. Яғни біз тік мына Д-дан, Д нүктесінен осы Д1, Б-ға перпендикуляр түсірсем, үшбұрыштың биіктігі. ЕМ осы үшбұрыштың биіктігінің мынау мен мынау тең ортасызық болғаннан кейін соның жартысына тең. Яғни Д мына жерде бізде К бас М Н деп қой. Д Н-ді табайық. Д Н-ді табу үшін аудандарды қолданамыз. Өйткені мына үшбұрыш Д1 Д, Б үшбұрыш тік бұрыш үшбұрыш. Тік бұрыш үшбұрыштың ауданы Д1 S тең. Бірінші 2-ден 1. Бір қыры А-ға тең. Екінші қыры да А түбір астында 2-ге тең. Ол міне бір қыры мына өру қыры бізде А-ға тең. Екінші үшбұрыштың қабырғасы мына ДБ ол диагонал болғаннан кейін А түбір астында 2-ге тең. Міне 2-ден 1 А көбейтінің А түбір астында 2 деген содан шыққан. Екінші жағынан бұл үшбұрыштың ауданын басқалай есептеуге де болады. Мынау табан деп есептеуімізге болады. Яғни 2-ден 1 А аш деген, яғни табаны бұл кубтың диагоналы болғаннан А түбір астында 3-ге тең. И биіктік біз как раз деп отырған ол ДН. ДН биіктік. Біз үшбұрыштың ауданын бір ғана үшбұрыштан аудан тауып отырмыз. Сондықтан мына екеуі тең болу. Екеуін теңестіретін болсақ, кәдімгі 2-ден 1 А А түбір астында 2 тең болады. 2-ден 1 А түбір астында 3 көбейту ДН. ДН. Қысқарып кетеді әрине екі жақтан да 2-ден 1. Мына А мен мына А қысқарып кетсін. Сол кезде бізде ДН не болып тұр? ДН болады. А түбір астында 2-ні бөлем мына түбір астында 3-ке. Яғни А түбір астында 2 бөлінген 3 болады. Ол бізде мына ДН биіктігі. Ал бізге керек тек ЕМ мына екі айқасудың арақашықтығы мына жазықтық пен мына жазықтық пен осы айқас. И мына айқасудың арақашықтығы мына ЕМ. Сондықтан ЕМ ол ДН-нің жартысына тең. Сөйтіп біздің жауабымыз ЕМ тең болады А түбір астында 2 бөлінген 3-тің түбір астында 2 бөлінген 3-тің жартысы бөлеміз 2-ге. Ол тең болады. Қысқартсақ А мына түбірдің астына кірген кезде 4 болып кіреді. 4 пен 2 қысқарады да 2 қалады. Бөлінген түбір астында
6 болады. Сөйтіп біздің жауабымыз А бөлінген түбір астында 6 екен.